Екі аптағы карантин жарияланды. Төтенше жағдайдан кейін жұмысын енді бастаған ірі сауда орындары, сұлулық орындары тағы жабылды. Ел билігі 14 күнге жариялаған карантин тұрғындарға қалай әсер етуде? Тәртіпке бағынған қол болмайтындығын олар қаншалықты ескеруде? Өздерінен сұрап білдік. Дома сидим в основном. Көбіне үйде отырамыз, ешқайда шықпаймыз, ешқандай мереке өткізбейміз. Азық түлік алуға шықтым, барлық үлкен дүкендер жабық. Маска, өз-өзім сақтанып жүрміз. Лекарства дома нет. Үйде дәрі-дәрмек жоқ, дәріханада да жоқ. Немен емделеміз? Үйде отырмыз. Бүгін міне нан, азық түлік алуға шықтық. Сыртқа аптасына бір рет қана шығамын. Бізге белгісіз, потому что біз жұмысқа барып жүрміз. Онша сезініп атқан жоқ бізге. Автобус жүріп тұр. Тяжело. Ауыр тиюде, барлық жабық, шектеу қойылған. Мені қазір еңбек демалысына жіберді. Тиісті жалақымды төледі. Жұмыс менде әзірше бар, но басқаларда жұмыс көбінде қазір жұмыс алып отыр. Олар ертең ақша төленеді ме, төленбей ме, сол бір не ғой. Соның халық бәрі соның ойында жүр ғой енді. Базарда жүргендер бәрі сол кімде ақша бар, солар жүр, ақша жоқтар отыр үйде. Ну қазір енді әнеуден гөрі көп енді карантинға енді мына ауруға сеніп үйде отыр енді дұрыс, бір жағынан дұрыс шығар ол да. Сауалнамадан байқағанымыздай тұрғындар сақтық шараларын сақтауда, десе де бәрі бірдей емес. Мәселен, полиция қызметкерлері, қала әкімшілігі және санитарлық эпидемиологиялық қызмет мамандары жүргізген рейд барысында карантин тәртібіне бағынбаған 6 мекеме анықталған. Оларға бір реттік ескерту жасалды. Екінші мәрте қайталанса, әкімшілік айыппұл салынады. Оның көлемі жеке тұлғалар үшін 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, немесе 83340 теңге. Ал заңды бұзған кәсіпкерлер 230 айлық есепті көрсеткіш, яғни 638940 теңгеден артық ақша төлеулері керек. Айгүл Мырзағалиқызы, Ермек Махметов, Дархан Сағын, Көкше ақпарат.